Әр қарай ойыссақ, павлодарлық еріктілер Арктиканы қоқыстан тазалап қайтты. Халықаралық эко-акция жыл сайын өткізіледі. Бұл жылы еріктілер қатарында павлодарлық журналистер де бар. Ақмарал Есімханова мұзды өлкеге барып, жергілікті тұрғындармен шетелдік еріктілермен жүздесті. Арктикаға үш жерлесіміз жолға шықты. Жиһанкездер алдымен көлікпен, содан кейін әуе арқылы ұшақтан тікұшаққа ауысып жетті деп еске алады Ақмарал. Еріктілер Арктикада 16 күнін өткізді. Экспедицияда ең басты жетістік, яғни бұл жаңағы Арктиканы тазарту. Бұл мақсатымызға қол жеткіздік деп ойлаймын. Бұл соңғы экспедиция емес, алдағы жылдарда экспедициялар болады деп күтілуде. Және де бұл осы үлкен миссияның, үлкен экспедицияның бір бөлігі болғанымызға біз қуаныштымыз. Себебі осындай халықаралық деңгейдегі шараларға, мысалы, әр адам бара бермейді, оған жүрекпен жақындау керек. Біз, мысалы, осы таза Арктиканың халықаралық экспедициясына бармас бұрын іріктеуден өттік, психологиялық іріктеу болды, көптеген сұрақтарға жауап бердік. Арктикадағы қоқыстар көптеген метеостанция мен ғылыми орталықтың қызметінен кейін пайда болды. Экспедицияға бару үшін іріктеу өте қиын болды, дейді Ақмарал. Нақтырақ айтқанда, екі экспедиция болды. Біреуі Мария Сале деген аралға барды. Ол жерде бұрынғы кезде жаңағы мұнай өндірісі қатты дамыған, сол мұнай өндірісінен қалған металл қалдықтар болған. Бір экспедиция сол аралды қоқыстан тазартты, ал біз Сейха деген ауылда болдық. Ауылдың бір 3000-ға жуық тұрғыны бар. Негізгі жаңағы онда жаңағы Ненец деген ұлт өкілдері тұрады. Бұл Ресейдегі аз солтүстік өңірлердің аз қалған халықтар болып саналады. Дегенмен олардың өздерінің бірегей мәдениеті бар, бірегей шығармашылығы бар. Сондай-ақ саяхатшылар Арктика тұрғындарының мәдениетімен танысты. Олардың тұрмыс-тіршілігімен, мәдениетімен танысу біз үшін өте маңызды әрі қызықты болды. Осы мақсатты көздедік. 16 күн ішінде бізге қойылған тапсырмалар міндетімізді толық орындадық деп ойлаймын. Эко-акция Сейха ауылы аумағында өтті. 7,5 гектар жер тазартылды. Бұл 26 тонна жиналған металл сынықтары. Олардың 15-і шығарылды. Тағы 11 тоннасын алып кету керек. Елді мекенде сенбілік өткізілді. Оған 200-ге жуық адам атсалысты. Әйгерім Тоқпанқызы, Артур Поляков, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.